Сәлем достар. Мен бүгін осында Roblox ойнаймын деп шештім бүгін. Бүгін төртілдік емес, Roblox ойнаймыз. Және де бірінші мен осыдан көк машина жеңіп қойғам. Ал, кеттік үй таңдауға. Так. Ал онда 24-ші үйге кеттік. Жиырма төртінші үй білем, бос емес деп қойыпты. Қалай түсінсем болады? Мен өзім 24-ші үйге үйреніп қалған адаммын. Roblox'тан бір үйге ойнаған кезде өңкей 24-ші үйді алатынмын. Так. Ей, соғыспасаңдаршы. Мыналар жынды ма? Соғысып жатыр менімен. Жіберейік онда, кеттік. Қайсы үйді таңдайын сіздер үшін? Қайсы үй маққа жақсырақ, күштірек? Онда машинадан түсейік қой. Нормально үй бар ма екен? Хопа. Солай. Енді кеттік. Нормально үй таңдауға. 15-ші үйді таңдай салайын. Так, осы 15-ші үйді таңдадық. Достар, менің үйім, блин, банға кетіп қалыпты. Енді 9 минут күту керек екенбіз. Күте беріп. Онда кеттік. Мен Roblox'та былайша ойнай берейін. Или бам. Давайте ұры боламыз. Аха. Бүгінгі ойын қызық болайын деп тұр. Бүгін ұры боламыз. 9-шы. Ойбай, түрім не мындай болып кеткен? Мен түр сатып алғам ғой, блин. Черный пантера болайық осылай. Сосын барып ұрыға керекті заттарды алып қойдық. Ал енді кеттік. Кімнің үйіне ұрлық жасаймыз деп былай қосылайын. Айтып, әлбетте мына үйге ұрлық жасайық. Мына үйге ұрлық жасау өте оңай. Сондықтан ұрлықтың көкесini осы үйден көрейік. Давай. Мен друзьяға Roblox'тан үш адам қабылдаймын. 3 адамнан артық қабылдамаймын. Сондықтан тіркелу керек. Тіркеліп болған соң мен сіздерді қабылдаймын. Тіркелу керек. Блин, мені банға тығып тастады мынау. Достар. Достар, мені банға тығып тастады. Енді біз жай ойыншы ретінде жүретініміз боламыз. Так. Опа. Красавица. Болып алып кеттік. Хопа. Ойбай, ана қап-қараң қараңыздар. Бүгінге осы достар мені банға тығып тастады, сондықтан ол адамнан ренжіді. Осыдан кейін тағы да контенттер түсіретін боламын. Roblox'тан да қалаған, Roblox'тан қалаған ойнайтсаңыздар, сол ойынның бүкілін, барлығын ойнайтын боламын. Және де Роблоксты ғана емес, жалпы ойындарды да ойнай беремін. Бүгінге осы. Сау саламатта кездескенше.